Қазақстан адам құқықтарын қорғау саласындағы халықаралық міндеттерін орындау туралы үшінші баяндамасын қорғады. Шара Женевада өтіп жатқан Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесі жұмысшы тобының 34-ші сессиясында өтті. Қазақстан делегациясының құрамына президент әкімшілігі, жоғарғы сот, бас прокуратура және бірқатар министрлік өкілдері кірді. Басты баяндамашы Марат Бекитаев президент Қасым Жомар Токаевтың естуші мемлекет ұстанымына тоқталды. Шараға қатысушылар Қазақстанның заң, сот, ұлтаралық татулық және адам құқықтары бойынша халықаралық стандарттарды енгізуде көп жетістікке жеткенін атап өтті. Бүгін Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы жүйесіндегі әмбебап кезеңдік шолу шеңберінде үшінші баяндамасын ұсынып, адам құқықтарын қамтамасыз ету және қорғау мақсатында жүргізген реформалар және қабылдаған шаралар жөнінде хабарлады. Жалпы біздің баяндамамыз жақсы өтті. Қабылдау позитивтік болды, бірқатар ұсыныстар мемлекеттермен берілді. Осы ұсыныстар бойынша жұмыс істейтін боламыз.